Іңкәр, бүгін біздің зерттейтін жұмысымыз коланың зияны, иә? Біздің мынау коламыз, ал бұл жұмыртқаның қабығы, иә? Жұмыртқаның қабығы. Коламызды құямыз. Ішіне жұмыртқаның қабығын саламыз. Бәрін саламыз. Жұмыртқаның қабығын саламыз. Жұмыртқа біздің тісіміздің эмалімен бірдей болады екен жұмыртқаның сырты. Жұмыртқаның қабығын салып, бәрін сал. Саламыз. Бұны біз аузын жауып алып қоямыз. Кішкене уақыт өткеннен кейін жұмыртқаның қабығын қараймыз. Екінші жасайтын зерттеу жұмысымыз бұл не? Чипсы. Чипсы. Біз чипсыды күнделікті өмірде көп жейміз, иә? Иә. Көп жейміз. Балалар көп жейді, иә? Бұл ақ қағаз, таза. Ақ қағаздың ортасына чипсыды саламыз. Енді чипсыды жап, үстінен басып қатты қатты басамыз. Басамыз. Уатып еземіз қатты-қатты. Ашамыз. Ақ қағазымыз не ол? Май. Май болды екен. Май адамның өміріне, асқазанымызға біздің зиян, иә? Иә. Біздер чипсыды көп жеуге бола ма, болмай ма? Болмайды. Болмайды екен. Ақ қағазымыз май болды. Біздің де асқазанымызға көп май кетіп қалса, біздің асқазанымыз не болады? Ауырады. Ауырады, дұрыс айтасың. Ендігі кезекте зерттеу жұмысымыз бұл чипсы, иә? Ал бұл таза су. Таза су. Екінші су қандай? Таза. Екеуі де таза. Енді бір ыдысқа чипсыды саламыз. Тағы да сал. Тағы да сал. Енді бұл чипсы салынған суды араластыр. Қандай болып жатыр? Ластанып жатыр, иә? Иә. Ал енді қасығын шығар. Ал қарай. Мына су қандай? Таза. Таза. Ал бұл су? Лас. Өте лас болды, иә? Иә. Бұл біздің чипсы адам өміріне зиян екенін көрсетіп тұр. Таза суымыз таза күйінде қалды да. Ал чипсы араласқан суымыз қандай? Түсі өзгеріп кетті, иә? Иә. Өте зиян екен, иә? Апай, пайдалы емес екен ғой чипсы. Иә, чипсы пайдалы емес екен. Біздің колаға салған жұмыртқаның қабығын қарайық, иә? Алдымен коланы мында құйып алайық. Жұмыртқаның қабығы ішінде қалды. Оны ақ қағазға салып аламыз. Сал. Сал. Қарашы, қандай ол? Қарайып кетті, иә? Қарайып кеткен екен. Біздің тісімізге кола пайдалы емес. Иә, пайдалы емес. Зиян екен. Тісімізді де кола осылай қарайтып жібереді екен. Коланы ішуге бола ма, болмай ма? Болмайды. Болмайды, өте зиян екен. Сен осы бүгінгі зерттеген жұмысымызды басқа балаларға да ескертіп айтып жүр, иә? Иә. Коланы, чипсыйдың бізге зиян екенін айтып жүр, иә?